Алматы облысының білім сапасы көңіл көншітпейді. Республика бойынша көш соңында қалған үш облыстың қатарында тұр. Бұл туралы Еңбекші Қазақ ауданында өткен облыс педагогтарының тамыз кеңесінде айтылды. Сонымен қатар аймақта 51 білім шаңырағы үшін үш ауысымның қиындығын тартып отыр. Сала жауаптылары білім саласын көтерумен мектеп тапшылығын жоюда қандай қадамдар жасауы тиіс? Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Бүгінгі тамыз кеңесінің пленарлық отырысы республиканың 20 өңірінде онлайн форматта өтті. Оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев барша ұстаздар қауымына жаңа маусымда сәттілік тілеп, саладағы кейбір өзгерістер мен жаңа бағыттарды таныстырды. Ал премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова ел президентінің педагогтарға деген ақ сәлемін жеткізді. Арнайы заң қабылданып, педагогтардың мәртебесі құқықтық жағынан реттелді. Олардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға баса назар аударылып жатыр. Осындай қолдау шаралары болашақта да жалғаса береді. Бүгінгі бас қосуда жас ұрпаққа озық білім, өнегелі тәрбие беру мәселесіне қатысты салмақты ойлар мен салихалы пікірлер айтылады деп сенемін. Баршаңызға зор денсаулық, толағай табыс тілеймін. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Адам баласының білімсіз күні қараң ағартуға мән беру бәрінен де өзекті. Тамыз кеңесінде сөз алған облыс әкімі ағымдағы жылы білім саласына 394 миллиард теңге қаржы бөлінгенін, өткен жылмен салыстырғанда 76 миллиард теңгеге артып отырғанын тілге тиек етті. Алайда үш ауысым мәселесі жеңілдемей тұрғанын, яғни облыстағы 51 мектепте шәкірттер қысылып, қымтырылып білім алып жатқанын да жасырып қалмады. Өзекті мәселенің бірі ол 51 ауысымды мектеп. Үш ауысымды оқыту мен орын тапшылығын жою мақсатында 15750 орындық 16 мектептің құрылысы жүргізілуде. Бүгінге күйекке қолданысқа берілетін болады. Ол Қарасай, Еңбекші Қазақ, Іле, Жамбыл, аудандар мен Қонаев қаласы. Қалған 5 мектептің құрылысы жыл соңына дейін аяқталады, 2 мектептің құрылысы келесі жылға өтпелі. Облыс әкімі айтқандай, биыл өңірлерде 16 мектептің қабырғасы қаланып бастаса, оның 9-ы жаңа маусымда қолданысқа берілмек. Ал келесі жылы тағы 10 білім шаңырағы бой көтереді. Сөйтіп 2025 жылға дейін жалпы саны 53 мектеп салынбақ. Десе де облыс мектептерінде биыл 12 мың түлек түледі. Алайда 38 мың оқушы алғаш мектеп табалдырған аттап отыр. Сондықтан үш ауысымдылықты тез арада жою мүмкін шаруа емес. Десе де шәкірттерге сапалы білім мен саналы тәрбие беру бәріне маңызды. Алайда облысымыз білім сапасы бойынша республикада көш соңында қалып келеді. Еліміз бойынша оқытылатын бағдарлама бір, мектептер мен ұстаздарға жасалынатын жағдай ортақ, балалардың артық киімі жоқ, алайда өзге өңірлерден сапамыз бүгінгіге төмен болып тұр. Бұл баланың мүмкіндіктері мен қабілеттерін толық ашпай отырмыз деген сөз. Мұның негізгі себебін өкінішті болса да айтуға тура келеді. Ол педагогтардың өз ісіне осалдығы, мектеп әкімшілігі білім бөлімдері тарапынан қатаң талап пен бақылаудың төмендігі деп білемін. Білім сапасын көтеру үшін қайтпек керек. Салаға инновациялық әдістемелік технологияларды барынша енгізіп, жалақымен қоса мұғалім біліктілігін де арттырып отыру қажет. Бұл тұста оқу-ағарту министрлігінен келген өкілдер жүйелі жұмыс істейміз деп отыр. Міне, біз енді қазір нақты білім сапасын қалай игертеміз, осы жолға қарата біз бағытталып тұрмыз. Жаңа айтып отырған 20 бағыттың қоюының барлығы да осы 20 бағыттың бәрі білім сапасын көтеруге әкеліп соғады. Яғни біз бірлесіп, қазір өздеріңіздер көріп тұрсыздар, біздің ұстаздарымыздың көздері жанып тұр. Яғни бұл барлық біздің қазіргі бағыттарымызды ол кісілерде бірлесіп қолдап тұр. Яғни бірлесіп жұмыс жасаған уақытта біз уже жоғарғы сапаға жететімізге, көңіліміз толатын жағдайға жететімізге көзіміз жетіп тұр. Облысымызда мектебі жоқ ауылдарда аз емес, сондықтан оқушыларды тасымалдап оқыту мәселесі де өзекті. Дегенмен бұл түйткіл бүгінгі таңда оң шешім тауып отыр. Лизингтік қаржыландыру бағдарламасы аясында облыс мектептеріне 2 миллиард 272 миллион теңгеге жаңа үлгідегі 36 автобус сатып алынды. Ал облыстың бас мұғалімі білім сапасын көтеруге 756 миллион теңге
тенге қаржы бөлінгенін алға тартып, құлшына жұмыс істейтіндерін жеткізді. Осы тұста Алматы облысының білім сапасын көтеру мақсатында облыс әкімі үлкен қаражат бөліп отыр. Осы қаражатпен Алматы облысының 5 ауданындағы, 6 ауданындағы ең ірі үлкен мектептер таңда, 50 мектеп таңдалып алынды. Осы 50 мектептерде білім инновация лицейлерінің мұғалімдерімен бірлескен жұмыстар жүргізілетін болады. Яғни әрине бұл Алматы облысының ұстаздарына, яғни бізге намысымызға тиетіндей дүние. Бірақ енді өкінішке орай біздің еш амалымыз жоқ. Осындай мүмкін менторство дейді ғой, бірлікте жұмыс жасау, сол ұстаздардың біліктілігін, жоғары деңгейлігін біз пайдалана отырып, өзіміздің білім сапамызды көтерудегі үлкен бір өзімізге міндет мақсат қойып отырмыз. Тамыз кеңесінен соң облыс әкімі Марат Елеусізұлы министрлік өкілімен бірге Есік қаласында қабырғасы қаланып, жаңа маусымда пайдалануға берілгелі тұрған 1500 орындық су жаңа білім шаңарағына бас сұқты. Оқу жылына әзірлік жұмыстарымен танысты. Аталмыш нөмірі 6-шы мектеп лицейіне бүгінге дейін 700 оқушы келіп тіркеуге алынған. Құны 5,5 миллиард теңге шамасында қомақты қаржыға салынған сәулетті білім ордасы 14700 шаршы метрді құрайды. Кабинеттері толық, заманауи үлгіде жабдықталған. Құрманжан Қасымжанұлы, Хангелді Ахметханов, Жетісу арнасы.